17-ci чемпиондук таж үшін елімізде тұңғыш рет Астанада өтіп жатқан бәсекенің аясында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Әсіресе шахмат десе шерасын жерге қоятын интеллектуалдық ойынды жанына серік еткендер үшін бұл естен кетпес мереке. Әлемге танымал гроссмейстерлер балалармен кездесіп суретке түсіп қана қоймай, шеберлік сағаттарын өткізіп жатыр. Одан бөлек төрешілер үшін де маңызды жиналыстар ұйымдастырылды. Ойынды бастамас бұрын партияның ойыншысы әрі құрметті қонағы Даниил Дубов осылайша ата-аналарға кеңесін айтты. Баланың еркін ойлануына шектеу қоймай, сондай-ақ Яни Помничи мен Дин Лижен секілді ойыншылардың әр партиясын жібермей қарауға шақырды. Осы арқылы балаңыз жаңа жүріс пен идеяларды санасына сіңіріп алады деді. Қысқа нұсқа сөйлеген Даниил қалай дұрыс ойынды бастау керегін айтып, содан соң партия ә дегеннен ақ басталып та кетті. Бір мезетте 18 баламен партия ойнамақ түгілі, олармен жұмыс жасаудың өзі қиын екенін ескерсек, біздің балалардың өзі бұл сәтті мәңгі ұмытпайтындай Даниилдың әр жүрісін қағаздарына түртіп керегін алды деп ойлаймын. Бастапқыда 18 бала тіркелген партияда танымал гроссмейстер мәселені жылдам шешіп, 12 баланы партиясына мат қойып кездесуді ерте аяқтағысы келді. Бірақ біздің жас өрендер танымал гроссмейстерді біраз састырды. Мүмкін әдейі істеген болу керек, баланың көңілін қалдырмас үшін. Бүгін міне болашақ чемпионатта балаларға арналған сайыс өтуде. Бұл сайыстың ең бір маңыздысы әлемге танымал гроссмейстер Даниил Дубов 18 балаға қарсы қазір партия ойнауда. Ең алдымен бұл тізімге 18 бала тіркелген болатын. Қазір сол 18 баладан 6 ғана бала қалды. Иә, біздің балаларымыз өте тамаша ойнап жатыр. Ең бір қызығы, әлемдік гроссмейстердің өзі біраз ойланып қалуда. Енді шахмат ойындарында да VAR жүйесі бар. Нейробайланс ID Chess қосымшасы арқылы ойынды QR код арқылы сканерлеп, ойынды алыстан бақылауға болады. Қосымшаның қалай жұмыс істейтінін мамандардан сұрап көрген едік. Бір мезгілдегі ойын сеансы ID Chess платформасы арқасында тұңғыш рет тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Платформа ұялы телефонның көмегімен шахмат партиясын бақылауға мүмкіндік береді. Ата-аналар фан аймақтарда немесе QR кодты сканерлеу арқылы жарыс өтіп жатқан жерден тыс мекенде де ойынды көре алады. Сілтемесін туысқандарға, бапкерге жіберуге мүмкіндік бар. Сонымен қатар партия баланың өзінде сақталады. Сондықтан бапкермен бірге қателермен жұмыс істеуге болады. Алдағы уақытта бұл қосымша елімізде өтетін барлық республикалық жарыстарда қолданылатын болады. Қазіргі таңда бұл қосымшаның басшылығымен Қазақстан шахмат федерациясымен келіссөз жүргізілуде. Өз перзентінің таңдауына шектеу қоймайтын ата-аналар бүгін балаларына тілеулес болып уайымдап отырғанын көруге болады. Солардың бірі Гүлвира Пірмағамбетова. Баласы бәйгеге шапса, тақымын қысқан анасы бүгін Нұрғисаны қолдауға келді. Сондай-ақ танымал гроссмейстермен кездесуге біраз іріктеуден өтіп келгенін айтады. Расында бұл жерде отырған әр баланың жеке шеберлігіне тоқталуға болады. Балам қуана-қуана қатысып жатыр. Және де бұндай деңгейдегі гроссмейстер чемпионмен ойнаған баламды өте шабыттандырады деп ойлаймын. Өткені осындай деңгейге жетем деген сияқты сондай не беретін шығар деп ойлаймын. Қазақстан шахмат федерациясына да көп алғысымды білдіремін. Өйткені осы жылғы осындай іс-шара жаңағы мировойда чемпионат мира өтіп жатыр ғой. Ол үлкен біздің Қазақстан үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Әлеміні дегенше 2 сағатқа созылған партия да аяқталды. Соңында кішкентай ғана Ержан есімді балақай Даниил Дубовты жеңіп кете жаздады. Соңында танымал гроссмейстер балақайдың қолын алып сәттілік тіледі. Осылайша болашақ чемпиондарға арналған шеберлік сағаты әрі тартысқа толып партия өз мәресіне жетіп, соңы Даниил Дубовпен суретке түсіп, қолтаңбасын алып балалар тамаша көңіл күйде тарқасты.